Заманына қарай адамы. Көкшетаулықтар қазірден бастап болашақтың көлігі электромобиль жөндеуді үйреніп жатыр. Елде алғаш рет электрокарларды диагностикалау және қызмет көрсету бойынша тренинг орталығы ашылды. Мұнда колледж студенттері оқып үйреніп жүр. Бірегей жоба Қазақстан мен Оңтүстік Кореяның әріптестігі арқылы жүзеге асқан. Тілшімізді тыңдайық. Көкшетау қаласының жоғары техникалық колледжіндегі жаңа орталық ең заманауи құралдармен жабдықталған. Алдымен студенттерге электромобильдерге қызмет көрсету теориясын үйретеді. Кейін жастар өздері электрокарды іске қосып, диагностикадан өткізіп, жөндейді. Зарядки. Барлығы қуаттандырудан басталады. Содан кейін біз электроқозғалтқыш қалай жұмыс істейтін үйрендік. Әрі қарай жөндеу барысы, яғни электрокарда арнайы басқару пульті және диагностикалық планшет бар. Сол арқылы көлікті тексеріп жасап, қателіктерді анықтаймыз. Кейін жөндейміз. Сарапшылардың айтуынша, электрокарлардың айтарлықтай ерекшеліктері бар. Егер кәдімгі автомобильдерді жөндеу кезінде механикада көбірек білім қажет болса, бұл көліктерді меңгеру үшін автоэлектриканы жақсы білу керек. Сондықтан студенттер электромобильдің барлық бөлшектерімен мұқият танысады. Электромобиль осы көліктер электрикалық бөлшектерді жиі жөндеуді талап етеді. Батареяларды уақытында қуаттандырып, ауыстырып, құрал жабдықтарды диагностикалап отыру керек. Студенттер үшін осындай тақталары бар. Осында электромобильдің барлық бөлшектері орнатылған, бәріне анық көрініп тұр. Осының арқасында балалар жөндеуге тез үйренеді. Техникалық білім беруде жаңашылдық пен жаңа үрдістерден қалып қоймау керек дейді сарапшылар. Қазір елімізде 9000-ға жуық электромобиль тіркелген, ал электрқозғалтқыштары бар заманауи көлікті жөндейтін мамандар жетіспейді. Тіпті алдағы уақытта оларға сұраныс арта түспек. Өйткені соңғы жылдары электрокарлардың саны 10 есе көбейді деп атап өтті оқытушылар. Екі қалада, ірі мегаполис Алматы және Астана қаласында бір-бір қызмет көрсету орталығы ғана бар. Біз 2017 жылы автокөлікке қызмет көрсету мамандығы бойынша автоэлектрик кәсібін маманын лицензиясын алдық. Сол лицензия бойынша тығыз жұмыс жасадық. Жаңа оқу бағдарламасын жұмыс жасап шығардық. Сондықтан да қазіргі таңда мамандарды ертерек дайындау біздің басты мақсатымыз. Тренинг орталықта болашақ автоэлектриктерімен бірге IT-технологиялар және бақылау өлшеу аспаптары бойынша мамандар білім алып жатыр. Сонымен қатар, мұндай тәжірибе өңірдің басқа техникалық колледждерінде де енгізіледі. Аслан Әбутәліпов, Виктор Полянный, Көкшетау, 24 KZ.